Астанада заңсыз салынған құрылыс нысандары бұзылып жатыр. Бүгін сот орындаушылары көппалалы отбасынан үйінен күштеп шығармақ болды. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, мұның бәрі заң шеңберінде атқарылып жатқан жұмыстар. Ал үй иесі баспанасыз қалам деп шырылдайды. Бес балалы отбасының соңғы тілегі орындала ма? Тілшіміз Шынар Асанқызы даулы оқиғаның ортасында болды. Айман Сыдықоваға баспанаңды бұзамыз деген хабарламаның соңғысы 4-ші 42 күні келіпті. Алайда өз үйде болмағандықтан бұл жағдайдан хабарсыз болады. Ауылдан келген келіншек үйін бұзғалы жатқандардың үстінен түседі. Енді мен ешқандай не көрген жоқпын. Сот заң шығарып қойыпты дейді. Мен ол заңды көрген жоқпын. Мен қайда барам сонда? Қайда барам бес баламын? Бес балалы отбасы Астанаға осыдан 10 жыл бұрын көшіп келген. Тіркеуде болмағандықтан үйдің кезегіне тұрмаған. Тек 2009 жылы саяжай басшылығы бау-бақша өсіруге жер беріпті. Бірақ отбасы бұл жерге 4 бөлмелі үй тұрғызып алады. Енді сот орындаушылары заң бойынша бұл нысанды бұзуға міндетті. Біз бұл кісілерге 09-04-2013, 15-06-2013 және 06-03-2013 жылдары хабарлама қағазын бердік, қолдарына алды. И сол күннен бастап бұл кісілер ешқандай шешім қабылдаған жоқ, өз жерімен орындағысы келмеді. Вот мен бұларға ең соңғы рет 04-09 күні хабарлама бердім. И 6 сентябрь күні, что бүгін сұныс болатын жерін хабарладым. Отбасының үйді өз қолымызбен бұзып алайық деген соңғы тілегін сот орындаушылары қабыл алды. Бірақ заңның аты заң. Талапты 2 күннің ішінде орындамаса ешқандай кешірім болмайды. Үйдегі 5 баланың 5-еуі де мектеп жасында. Үйі бұзылса, олардың сабаққа қалай барып келері белгісіз. Шынар Асанқызы, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан, ұлттық арнасы.